Сенің уақытың дәл қазір. Өмірде кейде бәрі сен ойлағандай болмайды. Сен жоспар құрасың, армандайсың, алдыңа үлкен мақсат қоясың, бар күшіңді саласың. Бірақ бір күні бәрі керісінше болып кеткенде сезіледі. Жолың жабылады, адамдар сенен теріс айналады. Сенген адамың сеніміңді ақтамайды. Еңбегің нәтижесі көрінбейді. Сонда сен өзіңді сұрайсың. Неге менің жолым болмайды? Неге дәл мен? Мүмкін менің қолымнан келмейтін шығар. Бірақ дәл осы сәтте бір нәрсені түсіну керек. Сенің бүгінгі жағдайың сенің соңғы аялдамаң емес. Бұл сенің өміріңнің бір ғана кезеңі. Қазір қиын болуы мүмкін. Қазір сен жолды көрмеуің мүмкін. Бірақ қалың тұман жолдың жоқ екенін білдірмейді. Ол тек сенің алдыңдағы жолды уақытша жауып тұр. Сондықтан тоқтама, бір қадам жаса, сосын тағы бір қадам жаса. Саған бүкіл жолды көру міндетті емес. Келесі қадамдарды көрсең сол жеткілікті. Өйткені үлкен жеңістер кішкентай қадамдардан басталады. Бір күнде ешкім мықты болып кетпейді. Бір күнде ешкім байып кетпейді. Бір күнде ешкім арманына жетпейді. Бірақ күн сайын өз мақсатына қарай жүрген адам бір күні міндетті түрде өзгереді. Бүгін жасаған кішкентай әрекетің ертең үлкен нәтижеге айналуы мүмкін. Сондықтан өзіңді басқалармен салыстыруды тоқтат. Біреу сенен жылдам келе жатыр ма? Жүре берсін. Біреу сенен көп ақша тауып жатыр ма? Таба берсін. Біреу сенен әлдеқайда табыс көріне ме? Бұл сенің жолыңды өзгертпейді. Сенің басты қарсыласың басқа адамдар емес. Сенің басты қарсыласың кешегі өзің. Кешегі сен қорықтың ба? Бүгін батыл бол. Кеше жалқаулық жасадың ба? Бүгін әрекет ет. Кеше бастаған ісіңді аяқтамадың ба? Бүгін қайта баста. Өмір саған тағы бір мүмкіндік беріп тұр. Ол мүмкіндік бүгінгі күн. Кейде біз мінсіз уақыт күтеміз. Дүйсенбіден бастаймын, келесі айдан бастаймын, ақшам болғанда бастаймын, дайын болғанда бастаймын. Бірақ шындық мынада, сен ешқашан 100% дайын болмайсың. Өмірдегі ең үлкен өзгерістер дайын болған кезде емес, шешім қабылдаған кезде басталады. Сен қорқуың мүмкін, бұл қалыпты, бірақ қорқыныш сенің өміріңді басқармауы керек. Қорықсаң да әрекет ет, сенімсіз болсаң да баста, қиын болса да жалғастыр. Өйткені батылдық деген қорықпау емес, батылдық қорықсаң да алға жүру. Есіңде болсын, сенің арманыңды сен үшін ешкім орындамайды. Ешкім таңертең келіп сенің өміріңді өзгертіп бермейді. Ешкім сенің мақсатың үшін сенің орныңа жұмыс істемейді. Бұл сенің өмірің, бұл сенің таңдауың, бұл сенің жауапкершілігің. Егер өміріңнің өзгерткенін қаласаң, алдымен өзіңнің өзгеруің керек. Әдеттеріңді өзгерт, ойыңды өзгерт, күнделікті әрекетіңді өзгерт. Уақытыңды қалай өткізгеніңе қара. Күн сайын сағаттап телефон қарап, кейін уақыт жоқ деме. Арманың үлкен болса, тәртібің мықты болу керек. Мотивация әрқашан бола бермейді. Бүгін сенің көңіл күйің керемет болуы мүмкін, ертең ештеңе жасағың келмеуі мүмкін. Сол кезде сен алға апаратын нәрсе мотивация емес, ол тәртіп. Тәртіп деген ешкім көрмегенде де жұмыс істеу. Көңіл күйің болмаса да бастаған ісін жалғастыру. Нәтиже көрінбесе де берілмеу. Өйткені нәтиже бірден келмеуі мүмкін. Сен бір ай еңбек етесің, ештеңе өзгермегенін көресің. 2 ай өтеді, әлі де үлкен нәтиже жоқ. Сол кезде көп адам тоқтайды. Олар бұл жұмыс істемейді дейді. Бірақ мүмкін сенің жеңісің келесі қадамдардың ар жағында тұрған шығар. Мүмкін саған тағы бір күн керек шығар. Тағы бір күн әрекет, тағы бір күн мүмкіндік. Сен оны білмейсің, сондықтан берілме. Сәтсіздік сенің жеңілгеніңді білдірмейді. Сәтсіздік сенің үйреніп жатқаныңды білдіреді. Әрбір қателік саған сабақ береді. Әрбір құлағаның сені күшейтеді. Әрбір қиындық сені мінсіздігіңді қалыптастырады. Бүгін сен жылауың мүмкін, бірақ ертең дәл осы қиындықтан қарап, мен осының бәрінен өттім деп мақтанатын күн келеді. Сен қазір өзің ойлағаннан да мықтысың. Өйткені сен осы күнге дейін қаншама қиындықтан өттің. Сен бұрын да қорықтың, бірақ аман қалдың. Сен бұрын да құладың, бірақ қайта тұрдың. Сен бұрын да болды, енді шыдай алмаймын деп ойладың, бірақ бүгін сен осындасың. Демек сенің ішіңде әлі де күш бар. Сол күшті оят, өзіңе сен, бірақ тек сеніп қана қоймай, әрекет ет. Арман әрекетсіз орындалмайды. Мақсат жоспарсыз жүзеге аспайды. Жоспар тәртіпсіз нәтиже бермейді. Сондықтан бүгін өзіңе бір сұрақ қой. Мен шынымен қандай өмір сүргім келеді? Өзіңді 5 жылдан кейін елестет. Қайдасың? Кіммен біргесің? Қандай жұмыспен айналысасың? Қандай адамға айналдың?
енді тағы бір сұрақ бұл. Бүгін әрекеттерім мені сол өмірге апара жатыр ма? Егер жауап жоқ болса, өзгертетін уақыт келді. Ертең емес, келесі апта емес, дәл бүгін. Себебі уақыт тоқтамайды. Сен әрекет етсең де, етпесең де уақыт өте береді. Бір жылдан кейін сен бүгін бастағанына қуануың мүмкін, немесе тағы бір жылдан кейін жоғалтқаннан кейін өкінуің мүмкін. Қандай сенің қолыңда, есіңде сақта. Сенің өткен өмірің болашағыңды анықтайды. Бұрын қателескен болсаң, бұл сенің мәңгі қателесетінін білдірмейді. Бұрын жеңілген болсаң, бұл сенің жеңімпаз бола алмайтынын білдірмейді. Бұрын кедей болған болсаң, бұл сенің өмір бойы солай қалатыныңды білдірмейді. Сенің жаңа өмірің бір шешіммен басталуы мүмкін. Енді мен өзгеремін, мен енді берілмеймін. Мен өзім өмірім жауапкершілік өз қолыма аламын. Осы шешімді қабылда, бәрі өзгеге болсын. Ол оңай болмайды. Сені түсінбейтін адамдар болады. Саған күлетіндер болады. Сенің қолыңнан келмейді дейтіндер болады. Бірақ олардың сөзі сенің тағдырың емес. Олар сенің ішіндегі арманын көрмейді. Олар сенің түнде не туралы ойлайтыныңды білмейді. Олар сенің не үшін өсіп жүргеніңді білмейді. Сондықтан өз өміріңді басқа адамдардың пікіріне қарап құрма. Өзіңе сен, қолыңмен жүр, үндемей жұмыс істе, нәтижең сөйлейсің. Bir күні саған күмәнді қараған адамдар қалай жетістікке жеткенің туралы сұрайды. Сол кезде сен бір нәрсені білетін боласың. Сен тоқтамадың. Басқалар ұйықтап жатқанда сен жұмыс істедің. Басқалар сылтау іздегенде сен мүмкіндік іздедің. Басқалар берілгенде сен тағы да бір қадам жасадың. Сен ерекше болғандықтан емес, сен ешқашан қорықпағандықтан емес, сен жай ғана берілмегендіктен. Сондықтан бүгін өзіңе уәде бер. Қанша қиын болса да мен тоқтамаймын. Қанша рет құласам да қайта тұрамын. Қанша адам сенбесе де өзіме сенемін. Менің арманым үшін жауапты жалғыз адам өзім. Бүгін жаңа бастама, ертеңді өзгерте алмайсың, бірақ болашағыңды бүгіннен бастап өзгерте аласың. Орныңнан тұр, мақсатыңа есіңе түсір. Неге бастағаныңды есіңе түсір. Сен отбасың үшін, сен арманың үшін, сен болашағың үшін, сен бастысы өзің үшін бір қадам жаса. Кішкентай болса да жаса. Себебі қозғалыс бар жерде өзгеріс бар. Ал өзгеріс бар жерде жаңа мүмкіндіктер бар. Сенің тарихың әлі аяқталған жоқ. Мүмкін ең жақсысы қараудың әлі жазылған жоқ шығар. Мүмкін сенің ең үлкен жеңісің әлі алда шығар. Сондықтан қаламды басқа біреуге берме. Өз тарихыңды өзің жаз. Қорқынышқа қарамастан, сәтсіздіктерге қарамастан, қиындықтарға қарамастан алға жүр. Бүгін баста, дәл қазір баста. Өйткені сенің уақытың келді деп күтудің қажеті жоқ. Сенің уақытың дәл қазір. Тұр, әрекет ет және ешқашан берілме. Бір күні сен артқа қарап, менің өмірімді өзгерткен күн, мен берілмеуге шешім қабылдаған күн еді дейтін боласың. Сол күн бүгін болсын.